Сәлем достар, сіздермен бірге Нурик ТВ. Бүгін біз қазақша Counter Strike'ның 6 бөлімін түсіретін боламыз. Достар, мен 7 видео түсіремін деп шештім. Иә, 7 видео түсіремін деп шештім. Мынау 7 минут болғанда, міне мынау 7 минут болғанда мынау видео, и сосын зомбиға ауысамыз. Иә, сөйтіп ойнайтын боламыз. Біз қайсы мирді таңдаймыз? Бір мынау мирді таңдадық, енді офисті таңдайық. Иә. Достар, мен тұмау болып ауырып қалдым. Мұрным да бітіп тұр. Ал біз террорист болып ойнамағаннан кейін террорист болайық. Міне, 700-тен сатып алайық. 700 теңге деппін ғой. Менде 10 теңгем бар екен ғой. Офис, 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 офис. Адамдар табу қиын екен да. Е, мынау қалай снайпермен жүр? Кетті, атамыз, қырамыз. Ах ты, атып тастады. Ё-моё, атып тастады. Достар, мынау атып тастады ғой мені. Ой, шықпас. Тупой, тупой емес енді. Енді кішкене сіздерге ұнамайтын сөз айтып қойсам, кешіріңіздер. Бірақ ұнамайтын сөздің қайсысын айтамын, иә, достар? Да, кейбіреулер ұнамауы да мүмкін. Алып кеттік. Біз рестартты, мен рестартты баспаймын, соны үйреніп қалғанмын ғой, рестартты баспай. Мыналар типа қаруланып алған, қаруланған типа, иә. Мынаны аламыз. Қайтадан басталды. Типа мынау адам быт-шытын шығарамыз. Бетін бәрі әжім басып кеткен еді. Кеттік мынау. Артынан жүрмесек. Ах ты, атып тастады. Мынау атып тастады ғой. И жаңа шарк дейтін еді, сол адамның бірден келуі мынау. Мынау шетінде ең астында Уэльс дейтін бе, анау шыға ұқсайды, қазақша шыға ше. Соны айтып жатқаным ғой, шарф. Енді Уэльс деп айта алмаймын. Аузым шаршап кетеді деймін. Айтқым келмейді өзім. Сосын шарф деймін. Аттарын өзгертіп қоямын. Эльфхат дейтін еді, Эльфхат. Мынау достар, мұрным бітіп тұрған соң дұрыс айта алмай тұрмын. Кәне, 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 кәне деп өткізіп тастаймыз да, қазір қосылғанын күтеміз. Мынау рестарт та бір. Джаккал дей ма, Джаккал. Акитка. Мария Магдалена, о-хо-хо, талайтын арман еді, о-хо-хо, жүректің болған емі. Мә, мында тап адам ғой. Бәрін бітшін жарамыз. Талпа. Талпадан бірінші орында кім? Нурик ТВ. Әрине. 12 адам өлтіре салғанбыз ғой. Онда нормально енді. Типа Counter Strike ойнап жатқан тигр. Міне, мына жерде тигр деп жазылып тұр. Бізде тигр деген адам бар ғой деймін, ә? Бар ғой, қазір көрсетемін. Қайда? Тигр осындайлар болу керек. Жоқ, бұлар 5 атса тұрдар оға дейді. Ой. Тигр, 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 тигр. Тигр, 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 тигр. Тигр, тигр, тигр. О. Мә, танк тұр, достар, прикинь. Мен Counter Strike көрем, достар. Уақытты өткізбей ақ қояйық. Смол біз өткізіп тұрмыз ғой. Достар, сіздерге естіп тұр ма дауысы? Енді алып тастай салайыншы. Ал келесі. Ат, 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 ат. О, толпа адам жиналып кетті ғой. Толпа адам, толпа, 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 толпа адам жиналып жатыр ғой. Толпа адам. Біздер ұттық. Достар, жазып жіберейін ба? Друзья деп. Жоқ, ай, жаңағыдай жаз. Тоқта, қалай? Террорист. Террорист. Қалай ма террорист? Окей. Послать. Послать. Террорист нөретті деп тұр. Достар, мен наушник қойғаннан кейін дауыстар естілмей жатқан шығар. Мә, толпа адам жиналып жатыр мына жерде. Шектім ғой. Ах ты. Мә. Контртеррорист. Контртеррорист. Қазақпыз ғой дегенде. Достар. Әлік кезетті кім ұнатады, Марвитті кім ұнатады? Соларға лайк. Сол екеуіне типа былай ғой. Әлік кезетке лайк, Марвитқа подписаться. Иә, достар. Сол екеуін маған да қойсаңыздар. Мен де жаңадан канал аштым ғой. Сол үшін. Бағана, достар, мен 2 видео түсірдім бүгін. Ішім пысқан жоқ. Бірақ бағанағы Ангел дегенді ойнайын десем, уровеньмен тұрады. Сіздер үшін ойнаған жоқпын әрине. Ах ты. Вот тупойлар мыналар. Мә. Дәл жанынан келіп қалған ғой. А, біздің адамдар өліп қалды ма уже? Йо, черт екен ғой біздің адамдар. Черттар. Ой, кетші. Чертсыңдар осындай нағыз. Біз 2 рет өліп қалдық қой. Мына жерде, мына шағып болып қалдым ғой. Біз 3 рет жеңілдік қой. Ай, аты кім? Рок. Рок, қайда қарап жүрсің, тупой? Міне, Рок былай өтіп баратты да, типа мына адам мына жерде ауыртты. Ей, жаңа адам өлді. А міне мынау адам. Мына жерде отыр. Жоқ, оны көрмей қалды. Черт. Черт адамдар. Біз бір рет ұттық. Олар 3 рет ұтты, иә? Біз неше рет ұтып тастадық, ай. Олар ұтса мен жынданып кетемін да, достар. Намыстанамын дегенім ғой. Ой, черт адамдар. Мә, толпадан жиналады ғой. Қалайсыңдар? Вы убили. Мына бізді адамдар бар. Типа мына жақта да адамдар бар. Кімді атап отырсың? Аллигатор, аллигатор сен ба? Тигр, тигр. Мынау қытайша жазылып қалды, достар. Неге артпен бармайсыңдар? Артта. Артта да жол бар ғой. Достар, бұлар жынды ше. Мына жақта олардың тобы бар, типа. Міне? Бірақ олар бірінші рет қалды. Ой, осыдан атылып қалыпсыңдар ғой. Ты кетші бар. Террористер ұтады бәрібір де. Спидер Ревен дейді. Ревен. Юнитидан Ревен ба? Кім Алик Кезет пен Марвит, Алик Кезет деген каналды кімдер біледі, соған лайк, Марвитқа кімдер подписаться, неше лайк, неше адам подписаться етті. Сол сияқты маған да подписаться етсеңіздер, көптеген видео шығатын болады, иә. Ой, мына жер бомба лақтыру керек қой әйтпесе. Осылай істеуге де болады екен. Мә, мынау танкіға мінгім келіп тұр, бірақ міне алмайсың. Е, мына аласың ғой, бірақ мына ішіне отыра алмайсың деймін да. Достар, осы жерде адам келе жатады да. Ой, черттың танкісі. Черттың адамы. Міне. Мына жерде адам келе жатады, мына терезеден қарап қалады. Келесіздер, ду-ду, бых, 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 бых етіп ата бересіздер. Дық, дық. Ол атам дегенше біз келеміз да, бүйтеміз, айналып кетеміз да, келеміз да, бых етеміз. Достар, мен не сандырып кеттім? Одан да көріп түсіре берейікші. Достар, мен бұл шын сөзім. 7 видео түсіремін деген шын сөзім. Білмеймін, 7 видео түсіретін шығармын, достар. Мен тағы бір ойын түсірейін деп жатырмын. Достар, зомби модты ойнай алмайтын болдық. Кешіріңіздерші. Ал достар, келесі видео әлбетте шығады. Сіздерден айтар өтінішім, лайк пен көрермен саны керек, подписчиктер керек. Тағы да Hunger of Stick'ті көретін болсаңыздар, 30 лайк жинаймыз сол видеоға, және де 10 подписчик болсын. Сосын келесі екінші видео шығады. Ал сіздермен болған Нурик ТВ, келесі видео шығады деп үміттенемін. Сау саламаттар болыңыздар.